Жұмыс сапарын өңір басшысы Келлеров қауылынан бастады. Елді мекенде бұйылғы жылдың шілде айында дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы басталған болатын. Бұл ғимараттың ішінде шағын футбол, волейбол, баскетбол және күрес сала ашылады деп жоспарланған. Жобағаны 335 миллион теңге. Бұл кешенді Алтын ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салып жатыр. Қазіргі таңда құрылыс алаңында 23 адам жұмыс істейді. Бұл кешеннің қазіргі таңда төбесін жауып жатырмыз. Бірінші қабатты толық дайын десек те болады. Ішкі әрлеу жұмыстарында жүргізіп болдық. Енді еденді жабу ғана қалды. Бұдан кейін аймақ басшысы Ильичевка ауылына барды. Мұнда өңір жетекшісі Тайын Шамай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Ван Лунфеймен кездесіп кәсіпорынның тыныс-тіршілігін көрді. Бұл кәсіпорын жылына 300 мың тонна май өндіруге қауқарлы. Қазіргі таңда серіктестікте 87 адам жұмыс істейді. Тайынша май 2017 жылдан бастап осында кірді қытайлықтар. Сол енді қазіргі күнгі производствоның бәрін ашып, 6 жыл 10 айдың ішінде 80 мың 200 тонна май шығарды, 96 мың жұмық шығарды. Бұнда біздің қазақстандық тұрғындар өзіміздің еліміздегі тұрған жұмыслар жасап отыр. Сонымен қатар Ғауез Торсанұлы Ильичевка ауылындағы су тарату желісінің құрылысымен танысты. Бұдан кейін өңір басшысы аймақ ауылындағы Мемолюк жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Бұл серіктестік астықты кептіру және оны жөнелтумен айналысады. Кәсіпорын 25 мың тонна астықты қоймада сақтай алады. Қазіргі таңда инвестициялық жоба бойынша серіктестік құрама жем зауытының, диірмен кешенінің және астық қоймасының құрылысын бастады. Жобаның жалпы құны 6,8 миллиард теңге. Мемолюк бұл 17-ші жылдан істеп жатыр. Бұл астық дақылдарын қабылдайды, содан кейін сатады. Осы облыстағы шаруашылықтар өткізеді. 50-ден астам жұмысшылар істеп отыр. Жұмыс орны осы местное население жасап отыр. Өңір басшысы жұмыс сапарының соңында Тайынша қаласындағы орталық қазандықтың жылыту маусымына дайындығын көрді. Айта кетейік, бұл қазандық 2006 жылы салынған.